10 саусағынан өнер тамған шеберлердің жасаған заттарының әрбірі ұлттық құндылығымызды, салт-дәстүрімізді, әдет-ғұрпымызды дәріптейді. Бұл жолғы көрмеге Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері, қазақы билен өнерінің кәсіптік негізін қалаған қолөнер шебері Батырбек Өтептің қазақ даласын, тұрмысын, жарасымды өмірін бейнелейтін жұмыстарымен қатар 60-тан аса қолөнер бұйымдары қойылған. Көрменің мақсаты осы Наурыз мерекесін насихаттау. Наурыз туралы уақытысында ұмыт қалған біздің 65 жыл ма 67 жылдың ішінде ол діни мейрам ретінде шек қойылды. 1988 жылдан бері аталып келатыр, содан бері насихатталып келатыр. Наурыз біздің еліміздің ең үлкен мерекесі деп саналады. Яғни атадан балаға мұра болған өнер, ол яғни қолдан бала қолөнердің шеберлері. Наурыз мейрамы қарсаңында өткізіліп жатқан көрмеге жергілікті шебер Әшірбек Желдібаев та өз бұйымдарын ала келген. Шебердің топтамасынан қазақ халқының ертеден қолданған тұрмыстық заттарының түр-түрін кездестіруге болады. Бұл заттардың ішінде келушілердің назарын көптеп аударғаны торсық. Ежелден қазақ халқы алыс сапарға шыққанда қымыз, қымыран сынды сусындарды құйып алатын торсықты шебер тот баспайтын металдан жасаса, сыртын былғары терімен көмкерген. Ерекшелігі сол, жанында 7 кесе бар. Оның бірі таза күмістен қойылған. Бұл туындыны жасауға қолөнер иесі 2 ай уақытын жұмсапты. Әрқайсысының өзінің жеке-жеке өзінің тарихнамасы бар. Бұл жерде кемер белдік, қанжар, пышақ, сосын столдың үстінде тұратын сувенир заттар, осы заттарды алып келіп тұрмын. Сосын әйел әшекейлері де бар бұл жерде. Әйел әшекейлеріне қазақтың өзінің символымен жасалған заттарды осы көрмеге әкеліп қойып отырмын. Көрмеге мәдениет саласының қызметкерлері, суретшілер қауымы мен студент жастар қатысты. Сондай ақ іс-шара барысында дәстүрлі әндер де шырқалды. Алдағы уақытта дәл осы топтамалар Түркістанда ұзындығы 300 метрден асатын көрмеге қойылатын болады. Жанерке Хумар, Елдар Жүнісханов, Камила Сайфулина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.